біріншіден айта кетеді, мына қазір парасаттылық ұғымына осындай көңіл бөліп жатқандығы өзіме ұнай, дұрыс деп есептеймін. Өйткені біз шынымен парасатты ұлт болуға тырысуымыз керек. Ал парасаттылық дегенде әрине бұл кең ұғым, бұнда адамгершілік қасиеттердің, жақсы қасиеттердің бәрін де айтуға болады. Бірақ енді өзім үшін осы жақсы мына ұлы Абайдың өлеңінде сомаланған, иә, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Мен осында адам бойына табылса, осы бес жаңағы нәрсенің болғандығы парасатты адамды сипаттайды деп өзім ойлаймын. Еңбек те маңызды, ойлану да әрине, және сонымен қатар қанағат ете білу керек. Қазіргі таңда мысалға енді көп адамдарға, дейікте жастарға мүмкін сол да жетіспей жатқан шығар. Осы негізгі жаңағы бес қасиет болса, қалған тағы да жағымды қасиеттер адамның бойынан өзі табылады деп ойлаймын. Осы ұғымның енді екеуі де өмірде бір жетістікке жету үшін маңызды деп ойлаймын. Сәттіліксіз үлкен жетістіктің болуы бірталай деп сенемін. Бірақ та сәттілік бұл тек қана жаңағы бір фактор. Ал негізгі бұл әрине еңбек, қажырлы еңбек. Еңбек етпей сәттілік болмайды. Еңбек бұл жаңа негізгі тірек. Болып атса да енді ол 0,01% шығар әрбір оқиғаларда, иә. Ал ең бастысы бұл еңбек. Еңбек етіп атқан адамның жолында сәттілік өзі кездеседі. Сондықтан да еңбек еткен адам сәттілік міндетті түрде ол жолында кездеседі және жетістікке жетуге көмектеседі деп сенемін. Сондықтан да мен үшін тек қана жаңағы сәттілік немесе еңбек емес, бұл екеуі де бір өмірде маңызды нәрселер деп ойлаймын. Бұл ретте мына ұстаздардың, жас ұрпақтың, жалпы адамның өміріндегі ролін бір айта кету жақсы болады деп ойлаймын. Ұстаз деген жаңағы өзіміз артқа қарап ойласақ, үлкен өмірімізге әсер еткен, жаңағы ата-анамызбен бірдей тұрған кісілер. Ең бір айта кететін адам бұл біздің 5-ші класстан сынып жетекшісі болған математика пәнінің мұғалімі Бертісова Тоқан Тілеуовна, қазір марқұм болып кетті ол кісі. Бұл тек қана менің өмірім емес, жаңа бүкіл сыныптастарымның өміріне үлкен әсер тигізген кісі. Осы сыныптастарыммен жақын араласып отырғаным сол кісінің арқасында. Біз тығыз араласамыз, бір-біріміздің қайда екенімізді, не істеп жүргенімізді білемін. Бұл жаңа білім жағын айтпай тұрғанда, әрине бізге фундаменталды да білім берді. Классымыздың жартысы қызыл диплом иегерлері, екі алтын белгі иегері бар. Енді бақтанып айтатын нәрсе, бүгін бір сыныптасымыз облыс әкімінің орынбасары болса, біреуі министрдің орынбасары. Бірақ ең бастысы жаңағы бұл тәрбие берілген. Ата-анамызбен бірге әрдайым кездесіп, бізді бірге тәрбиелейтін. Классымыз осы мектептегі ең үздік класстардың бірі болды. Сондықтан да осы кісі біздің барлығымыздың өмірімізде және өз өміріне үлкен әсерін тигізген ұстаз, ол кісінің орны әрине бөлек. Қысқаша қайырса, жаңағы табыстың өзі парасаттылықта дейді, да? Сонда біз жаңа қайтадан Абай атамыз айтқан бес нәрсеге келеміз, иә. Соның ішінде тағы бір қайталай келетін бұл еңбек. Еңбек ету керек, мақсат қоя білу керек, өз ойлау қабілетті дамыту керек, иә. Ойлау қабілетті, қызбашылық енді ол жастық болғаннан кейін болады, бірақ дегенмен де әр нәрсені ойланып тиянақты істеуге, өзімізге мақсат қоя білу керек. Сонда біз жетістікке жетеміз. Мақсат қойып және де оған еңбек етсек, тырыссақ, бұл міндетті түрде қайтады. Қазір енді өзімізде жастарды жұмысқа алып жатырмыз деген сияқты кездесеміз жастармен. Сонда жаңағы бойларында бір қызығушылық бәрінде бар, сол еңбек ету керек, мақсат қоя білу керек және сол мақсаттарды қандай да болса жағдайда енді соны көздеп тырысу керек. Енді жаңа өзім атайып тұрғанда зияткер ұлт, бұл жаңағы менің ойымша бұны ұлттың басты құндылықтары сипаттайды. Ал ол құндылықтардың ішінде енді менің айта кететінім бұл әрине білім және елге деген патриоттық сезім. Мына жаңа мыңжылдықта, жаңа ғасырда бірінші орынға адам капиталы бірінші орында шығып отыр. Яғни адамның, жеке тұлғаның өмірі
маңызды. Және де қазір мына материалдық ресурстар емес, яғни адамның шығармашылығы осындай нәрсе бірінші орынға шығып отыр. Мен тағы да өмірде ондай көп нәрсе қазір өзгеріп отыр. Мына пандемия заманында деген сияқты барлығының сандық технологияға өтуі деген сияқты осының барлығы адамның ойлау қабілетінің, миының дейміз ба бір өнімі, иә. Сондықтан да осы құндылықтар бірінші орынға шығу керек. Ал материалдық құндылықтар оның артынан өзі келе береді. Бірақ енді тағы да айта кететін жағдай, тек қана ақылды болып қана емес, осы ақылыңды, ойды елдің болашағына бағыттау мақсаты да осы зияткерлік қоғамның сипаты. Сондай қоғамды біз өсіруге, тәрбиелеуге тырысуымыз керек. Енді өзімізде мүмкіндігінше ат салсамыз, студенттермен кездесеміз, өзіміздің өмір жолымызбен, білімімізбен бөлісуге тырысамыз. Бос уақыт деген енді қазір иә жұмыс бар, жанұя бар деген сияқты басқа да нәрселер. Сондықтан да енді былай ішім пысып істейтін іс таппай отқан бос кез болмайды. Ал мына күнделікті жұмыстан бос кездесек, тағы да енді жұмысым өзіме ұнайтын болғаннан кейін, өзім қызығатын сала болғаннан кейін, әрдайым да осы сала, мен өзім оны жұмыс деп есептемеймін, бірақ та қаржы туралы, инвестиция туралы, аналитикалық болсын материалдар, жаңалықтар оқып отырамын, иә. Бұл біздің енді тағы да жұмысымыз ғана емес, ол менің өмірімнің бір бөлігі, иә. Кеште келгеннен кейін де жаңағы ғаламда экономикалық тұрғыдан болсын, басқа да қандай саяси тұрғыдан болсын, не болып жатыр, ол қалай әсер етеді, бізге қалай әсер етеді, мемлекетімізге қалай әсер етті деген сияқты нәрселерді білу үшін соны қараймын. Әрине өзім денсаулығыма да бір көңіл бөлуге тырысамын. Достарыммен аптасына әріптестеріммен бір екі рет жиналып футбол ойнаймын. Бұл тек қана жаңағы денсаулық емес, сонымен қатар жаңағы қарым-қатынас, иә, бір анда-санда шығып жүгіріп тұрамын, тағы да бұл денсаулық пайдасы болар деп. Сонымен қатар енді мына рухани дамуымыз, бала-шағамен бір жаққа шығу, туысқандармен кездесу, өлеңде айтылғандай көтермесе көңілді кір басады демекші, иә. Онда достармен де шығып, тек қана жаңағы бір шер тарқату, осы да тағы да бір бос уақытының өткізуі. Өзіме тағы бір ұнайтын іс, бұл қалаң сыртына шығып атқа міну. Менің бір өзім сенетін нәрсе, мына бізде, иә, генетикалық код деген болады. Әр ұлттың, енді біздің ата-бабамыз көшпенділер болғаннан кейін осы бірнеше буын бойы дейміз, да, ондаған ғасырлар бойын енді аттың үстінде өскен халық болғаннан кейін, қазір мына өзіміздің тағы да денсаулығымыздың ол тек қана тән саулығы емес, жан саулығы үшінде осы бір тамырымызды еске түсіріп, иә, барып сол табиғатқа жақын болу менің ойымша маңызды. Оны біз бірден сезінбеуіміз мүмкін, бірақ өміріміздің дұрыс деңгейде болу үшін, жаңағы тағы да өзіміздің ата-бабамыздың тарихымызбен жаңағы байланысымызды үзбеу үшін осы бір септігін тигізеді деп өзім ойлаймын. Өзім бір әйтеуір рахат аламын атқа мінгеннен. Үш кітапты нақты атау қиындау болып тұр. Кітаптар көп, бәрі де қызықты, әртүрлі салада. Сондықтан енді мына жанрларда, қай жанрда оқитындығымды біраз айтайын. Тарихи романдарды оқығанды мысалға ұнатамын, иә. Соның ішінде әрине енді айтып басқа болмайтын Калашниковтың «Жестокий век», «Сұм заман» кітабы. Бұл енді мына біздің Орта Азия қазақ даласының тарихынан бір көрініс және классикалық шығарма, көптеген адамға ұнайды деп сенемін. Әрине Есенберлиннің «Көшпенділері», шетелдік авторлардан болса, мысалға «Столпы земли» Кен Фолеттің, «Жердің тірегі» дейміз ба, өте қызықты роман. Осындай және мына ауған халқының тарихы туралы, енді оны тарихи роман ба әлде жоқ па, Халет Хасейни деген автордың кітаптары ұнайды. Биографияларды оқимын, иә, яғни ұлы адамдардың өмірі, олардың жаңағы жетістікке жетуінің өзіңіз айтқандай құпиясы неде деген сияқты, неге өзі мынандай шешім қабылдады деген бір ойландырады. Соның ішінде енді әрине көп биографиялық кітаптар, бір айта кететін қазір оқып жатқан кітабым бұл өзіміздің жерлесіміз Сейід Ахмет Құттық адамның «Ұлтқа қызмет ету» кітабы. 10 ұлттың ұлы көшбасшыларының биографиясынан бір үзінділер. Әрине бұл қысқаша түрде жазылған, бірақ дегенмен қалай өз ұлттарының тағдырына әсер етті деген сияқты, неге тарихта бұндай із қалдырды, жаңа біраз аналитикасы берді деген де сондықтан қызықты кітап, соны қазір оқып жатырмын. Жалпы түрлі кітаптарды оқимын, жаңа тағы да экономика саласында деген сияқты. Сол. Өмірлік ұстаным ба, әлде мына енді
өзімді күнде, яғни, мотивация беретін, маған бір тағы да жаңа ұлы Абайдың шығармасынан үзінді, яғни, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан деген бір ой, осы ойды мен өзі 11 қаңтарда жаңағы жастар кадр резервінің президентпен кездесуінде де айтқам. Осы ой менің өмірлік мақсатымды, ұстанымды сипаттайды. Яғни өмірімді тек бостан-бос өткізбей ғана өткізіп қана қоймай, бір пайдамды тигізсем, пайдамды еліме, халқымызға бір өзімнің жанұяма пайдамды тигізсем деймін. Өйткені олай болмаса біздің мәніне, өмірге келіп кетудің жаңағы ұрпақ қалдыру және ұрпақты тек қана қалдырып қоймай, сол ұрпаққа бір мақтанатын, үлгі болатын бір іс қалдыру. Енді адамнан кейін сол қалатын ісі, сөзі дейміз ғой, сондықтан да міне осы ой менің ұстанымым болып табылар. Сол себепті мен күнде оянамын, өзім алдыма бір мақсат қоямын, жұмысқа келемін, кетемін, кітап оқимын деген сияқты. Бәрі жаңағы осы оймен тұжырымдалады.